Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі біздің жаңа сабағымыз сын есім. Жаңа сабақты бастамас бұрын барлығымыз видеороликке назар аударайық. Яғни балалар, заттың түрін, түсін, сапасын, салмағын, көлемін білдіретін сөз табын сын есім дейміз. Сын есімдерге қандай, қай деген сұрақтар қойылады. Мысалы, әдемі, тәтті, жақсы, қызыл. Балалар, сын есімдер әртүрлі болады. Заттың сапасын білдіретін сын есімдер жақсы, жаман, әдепті, тәрбиелі. Заттың түр түсін білдіретін сын есімдер ақ, қара, қызыл, әдемі. Заттың дәмін, иісін білдіретін сын есімдер ащы, тәтті, дәмді. Заттың көлемін, аумағын, салмағын білдіретін сын есімдер үлкен, кең, ұзын. Ал балалар, суреттегі затты сипаттайық. Аты алма, орысша яблоко, ағылшынша apple. Алманың түсі қандай? Қызыл. Алманың пішіні қандай? Домалақ. Алманың дәмі қандай? Тәтті. Алманың иісі қандай? Жақсы. Алманың көлемі қандай? Үлкен. Яғни алманы сипаттау барысында біз қандай деген сұраққа жауап беретін сөздерді пайдаландық. Сонымен қатар сын есімдердің қарама-қарсы мағыналы сын есімдері болады. Мысалға, әлсіз, мықты, жомарт, сараң, ұзын, қысқа, қатты, жұмсақ, кең, тар, мейірімді, қатыгез. Ал балалар, суреттегі заттарды салыстырамыз. Суретте ағаш, кітап және жолақтар берілген. Бірінші суретте жуан ағаш. Қандай ағаш? Жуан ағаш. Қандай ағаш? Жіңішке ағаш. Қандай кітап? Қалың кітап. Қандай дәптер? Жұқа дәптер. Жасыл жолақ қандай? Жасыл жолақ ұзын. Сары жолақ қандай? Сары жолақ қысқа. Яғни бұл жерлерде біз салыстырғанда қандай деген сұраққа жауап беретін сөздерді пайдаландық. Енді тапсырмаларға назар аударамыз. Бірінші тапсырма. Берілген зат есімдерге сын есімдерді тіркеп жазамыз. Астында керекті сөздер бар. Осы сөздерді пайдаланып, мына ұяшықтағы сөздерді табуымыз керек. Қандай бала? Әдепті бала. Қандай көше? Түзу көше. Қандай үй? Үлкен үй. Қандай ат? Жүйрік ат. Қандай су? Салқын су. Қандай қарындаш? Түсті қарындаш. Енді екінші тапсырмаға назар аударамыз. Төменде берілген сөздердің қарама-қарсы мағынасын тауып жазамыз. Үлкен, қарама-қарсы мағынасы кіші. Биік, аласа. Алыс, жақын. Ащы, тұщы. Батыр, қорқақ. Енді үшінші тапсырмаға назар аударамыз. Төменде берілген өлең жолдарынан сын есімдерді табамыз. Ақ күшік. Ақ күшігім, ақ күшік. Өзі сондай сақ күшік. Әжем оны мақтайды, аппақ жүнін тарайды. Ақ күшікте еркелеп, әжеме жылы қарайды. Бұл өлең жолдарындағы сын есімдеріміз ақ, сақ, аппақ,
ақ, яғни бұл сөздердің барлығы қандай деген сұраққа жауап береді. Балалар, бүгінгі сабақта сын есім туралы не білдік? Сын есім заттың пішінін, дәмін, көлемін, сапасын, түр түсін білдіреді. Сонымен қатар қарама-қарсы мағыналы сын есімдер де болады. Сын есімдер қандай, қай деген сұрақтарға жауап береді. Назарларыңызға рахмет.